Сәлеметсіз бе бизнес сынып оқушылары, бүгін біз сіздермен жылды қайталауға арналған жаттығуларды жалғастырамыз. Бүгін бізде 1335 және 1343 есептер. 1335 есепті қарайтын болсақ, бөлшектерді қысқарту керек. 12 мен 15 дейді. Қандай санға қысқарады? Екеуі де 3-ке қысқарады, я? 12-ні 3-ке бөлсек 4, 15-ті 3-ке бөлсек 5, яғни 5-тен 4 шығады. Келесі бізде 30 бен 18. Екеуі де қандай санға бөлінеді? Екеуі де 6-ға бөлінеді. 18-ді 6-ға бөлсек 3 шығады, 30-ді 6-ға бөлеміз 5 шығады. 48 бен, яғни 56-тан 48. Екеуінің де бөлінетін саны бұл жерде 8. 48-ді 8-ге бөлеміз, 56-ны 8-ге бөлеміз, сонда 7-ден 6 шығады. 81-де 54. Яғни қараңыздар, бұл жерде 9-ға қысқартамыз. 81-ді 9-ға бөлсек 9 шығады, 54-ді 9-ға бөлсек 6 шығады. Енді 6 мен 9-да, 9-дан 6 саны да қысқарады, иә? 3-ке қысқарады. 6-ны 3-ке қысқартамыз, 9-ды 3-ке қысқартамыз. Сонда біз 3-ден 2 шығады. Келесі 200-ден 125. Екеуі бізде 25 санына қысқарады балалар. 125-ді 5-ке қысқартамыз. 25-ке қысқартамыз. 25-ке сонда 5 шығады. 200-ді 25-ке қысқартамыз, 8 шығады. Сонда 8-ден 5 шығады. Бөлшектерді салыстырыңдар дейді. Енді бұны салыстыру үшін балалар, біз бірінші, мына жерде қарап тұрсаңыздар, қайталанатын сандар, иә. Енді біріншісін біз 777-ден 555 дегенді 7-ден 5 деп аламыз да, 4444-ден 3333 дегенді 4-ке 3 деп аламыз. Енді екеуін салыстырамыз. Яғни бұл жерде 4-ке екеуінің біз ортақ еселектерін табуымыз керек ең кіші. Сонда 4-ке 7-тен береміз, 7-ке 4-тен береміз. Яғни 28-е бөлінділерін бірдей қылуымыз керек. 28-е 20, бізде 7-тен 5 дейміз. Ал 4-тен 3, бізде 28-е 21 болады. Яғни бұл жерде 28-ден 21 үлкен. Демек бұл жерде бәнеке. Келесі 66-тан 44 және де 555-тен 333 дейді. Енді 6-тан 4 және де 5-тен 3 деп аламыз. Екеуінің ең кіші ортақ еселігі бұл жерде 30. Бөлінділерін 30 қыламыз да. 30-дан 20, бізде 6-дан 4 дегеніміз, 5-тен 3 дегеніміз, 30-дан 18. Яғни қайсы үлкен? 30-дан 20, 30-дан 18-ден үлкен, иә? Демек, бұлай болады. Келесі бізде 2-ден 1, 3-ден 2, 4-ден 3, 6-дан 1, 8-ден 3, 12-ден 5 бөлшектерін бөлімі 24-ке тең бөлшек түрінде жазыңдар. Яғни біз олардың бөлшектерін, яғни бөлімдерін 24-ке теңестіру үшін біз оларды белгілі бір санға көбейтуіміз керек. 2-ден 1-дің біз бөлімін 24-ке келтіру үшін оны 12-ге көбейтеміз, иә? 24-ке 2-ге бөлеміз, сонда 12 шығады. Енді 2-ні 12-ге көбейтеміз, оның алымында 12-ге көбейтеміз. Сонда бізде 24-тен 12 шығады. 3-тен 2-ні біз 3-ті 8-ге өйтеміз, 2-ні 8-ге өйтеміз. Яғни бөлімінде алымында 8-ге көбейтеміз. Сонда бізде 24-тен 16 шығады. 4-тен 3-ті біз 6-дан 6-ға көбейтеміз. Сонда 24-тен 18 шығады. Ал 6-дан 1-ді біз 4-ке көбейтеміз. Яғни бізде 24-тен 4 шығады. 8-ден 3, яғни 3-тен 3-ге өйтеміз. Сонда бізде балалар 24-тен 9 шығады. 12-ден 5-ті біз алымында бөлімінде 2-ге көбейтеміз, 24-тен 10 шығады. 3-тен 1, 5-тен 2, 9-дан 2, 15-тен 4 бөлшектерін ең кіші ортақ бөлімге келтіріп жазыңдар. Енді бұл жерде бөлімдерін аламыз.
3, 5, 9, 15 сандар түрі. Осылардың барлығының ең кіші ортақ еселіктерін табуымыз керек. 45, е, балар. 3, 45. Яғни, 3-ті бір санға көбейтсек, 45 шығады. 5-ті де дәл солай, 9-ді де дәл солай, 15-ті де дәл солай. Енді, яғни 45-ке келтіруіміз керек олардың бөлімдерін, жаңағы 24-ке келтіргенде. Яғни, 3-тен 1-ді біз 2-уінде бөлімінде алымында 15-ке көйтеміз. Сонда 45-тен 15 шығады. 5-тен 2-ні көбейтеміз 9-ға. Сонда 45-тен 18 шығады. Ал 9-дан 2-ні біз 5-ке көбейтеміз. Сонда 45-тен 10 шығады. 15-тен 4-ті 3-ке көбейтеміз. Сонда 45-тен 12 шығады. Амалдарды орындаңдар деді. Яғни 1338 бен ұстан кейінгі есеп екеуінде де амалдар берілген екен. Енді 2 бүтін 11-ден 2 көбейтілген 8-ден 7 бөлінген 11-ден 7 дейді. Сонда балалар біз біріншісін аралас бөлшекті бұрыс бөлшекке айналдырамыз. 2-ні 11-ге көбейтеміз, оған 2-ні қосамыз. Сонда бізде 24 шығады. 11-ден 24 көбейтеміз 8-де 7-ге. Оны көбейтеміз 1-ден 11-де 7-ден 11-ге. Бар, бірінші бізде мына жерде 24 пен 8 қысқарады, яғни 24-те 3 қалады. Одан кейін бізде 11 мен 11 қысқарады. Және де 7 мен 7 қысқарады. Сонда бізде жалғыз 3 қалды, сонда бізде бұл өрнектің мәні 3 болады. 3 бүтін 3-тен 2 көбейтілген 4 бүтін 8-ден 7 бөлінген 16-дан 13. Яғни біздің аралас бөлшегіміз 3-тен 11 деген бұрыш бөлшек болады. Оны көбейтеміз 8-ден 39-ға. Көбейтеміз 13-тен 16-ға. Үшеуін жазамызды бірден қысқартып жатыр мен мына жерде. 39 бен 13-ті қысқартамыз, сонда 3 қалады. 3 пен енді мына жердегі 3-ті қысқартамыз. Сонда бізде 1-ден, я, 2-інде де 8 бен 16-ны қысқартамыз, 2, яғни енді 11 мен мына жердегі 2-ні көбейтуіміз керек. Сонда бізде 22 болады. 1 бүтін 3-тен 1 көбейтілген 2 бүтін 3-тен 2 бөлінген 9-дан 4 дейді. Бізде мына аралас бөлшек 1 бүтін 3-тен 1 дегеніміз 3-тен 4 деген бұрыс бөлшек. 2 бүтін 9-дан 2 бүтін 3-тен 2 дегеніміз бізде 3-тен 8 болады. Және де мынау бізде 4-тен 9 болады, көбейтеміз. Сонда балалар 3 пен 9 қысқарады. Мына жерде 3 қалады. Ол 3 пен мына жердегі 3 тағы қысқарады. Сонда бұл жерде 1 ғана қалады. 4 пен 4 қысқарады, сонда бізде жалғыз 8 қалды, я, 8-ді жазамыз мәні. Келесі, 8 бүтін 3-тен 1 көбейтілген 1 бүтін 7-тен 5 бөлінген 2 бүтін 21-ден 8. Бұл да дәл солай. Аралас бөлшектерді бұрыс бөлшекке айналдырып жазамыз. Одан кейін бөлімдерді көбейтін тығып, яғни бөлшектерін орындарын ауыстырып жазамыз. Алымын бөліміне, бөлімін алымына. Одан кейін қысқартатындар қысқартамыз. Мына жерде 6 шығады, я, қараңыздар. Ал соңғысында 3 шығады. Яғни өздеріңіз көрдіңіздер қалай шығару керек екенін, бұрындап өттіңіздер. Тағы да амалдар, яғни бұл жерде жақшыларды бірінші орындаймыз, балалар. 6 бүтін 4-тен 1 азайтылған 4 бүтін 8-тен 1 жақша жүндегі. Оны көбейтеміз 4-ке. Одан кейін 3 бүтін 3-тен 1-ді бөліп аламыз 2 бүтін 2-ден 1-ге. Және де 2-інің мәндерін қосамыз. Бізде мына жерде жақшаның ішінен, балалар, 8-ден 17 шығады. Яғни біз бірінші бұл жердегі аралас бөлшектерді бұрыс бөлшекке айналдырдық. Одан кейін екеуінің ортақ еселіктерін таптық. Содан кейін барып оларды азайттық. Сонда бізде балалар 8-ден 17 шықты. Оны енді біз 4-ке көбейтуіміз керек. 8 бен 4
қысқарып кетеді, яғни 2-ден 17 болады, е, ол. Келесі 3/3-ді бөлеміз 2/2-ге, яғни бұл жерде бағалар 3/3 дегеніміз 3/10, 2/2 дегеніміз 2/5. Оны біз бөлген кезде көбейтумен жазамыз. Сонда 10 мен 5 қысқарып кетеді. Сонда бұл жерде 3/4 қалады. Енді 2/17-ге қосамыз 3/4-ті, сонда бізде балалар 6, я, олардың ортақ, ең кіші ортақ еселіктері 6-ға келтіріп жазамыз, сонда балалар бізде 6/59 шығады. Ал 6/59 деген біз аралас бөлшекке айналдыратын болсақ, 9/6 шығады. Келесілерде де дәл солай. Мен бұл жерде амалдардың қалай орындаларын көрсетіп жаздым. Қарап, өзіңізбен тексеріп жазсаңыздар болады балалар. Келесі есептеңдер дейді 3/2, 3/2, 3/2. Яғни 17 рет 3/2-ні қосып шығымыз керек өз-өзіне. Одан кейін 12 рет 5/5-ті өз-өзіне қосамыз. Одан кейін олардың қосып біткеннен кейін олардан азайтып тастаймыз, 15/1-ді өз-өзіне 8 рет қосқанда. Яғни балалар, бұл жерде 17-ні біз көбейте аламыз 3/2-ге, ал 12-ні 5/3-ке. Сонымен қатар 8-ді 15/1-ге көбейтеміз. Одан кейін жазамыз. Яғни бұл жерде көбейткен кезде біріншісінде бізде 3/34 шықты. 12 мен 5/3-ті көбейткен кезде бізде 5/36 шықты. Және де 8 мен 15/1-ді көбейткен кезде 15/8 шықты. Енді оларды қосып азайтамыз. Сонда, яғни бұлардың бөлімдерін 15-ке келтіреміз. Сонда 34 мен 5-ті көбейтсек 170, 36 мен 3-ті көбейтсек 108, 1 мен 8-ді көбейтсек 8. 170-ке 108-ді қосып 8-ді азайтып тастаймыз, сонда бізде 270 қалады. 15-ден 270 деген бұрыс бөлшекті біз енді қараңыздар, бұл жерде 270 15-ке бөлінеді. Сонда бізде 18 шығады. Екі шебер бірлесіп жұмыс істесе, тапсырманы 15 күнде орындайды. Алғашқыда олар бірлесіп 5 күн жұмыс істеді. Сонан соң тапсырманың қалған бірінші шебер 16 күнде орындады. Егер бірінші шебер бір ғана өзі жұмыс істесе, тапсырма неше күнде орындайды дейді. Ал екінші шебер ше? Енді қараңыздар балалар. Жалпы 5-ті біз 15-ке бөлеміз, яғни 5-ті көбейтеміз 15/1-ге, сонда 3/1 бөлігін олар бірге орындаған. 5 күн жұмыс істеді олар бірге. Сол кезде олар 3/1 бөлігін орындап тастаған. 1-ден алып тастаймыз 3/1-ді, сонда 3/2 бөлігін бірінші шебер 16 күнде орындады. Ал 16-ні бөлеміз 3/2-ге, сонда 24 күн, 24 күнде бірінші шебер істеген екен өзі. Яғни өзі жалғыз. Енді 15/1-ден алып тастаймыз 24/1-ді, сонда бізде 120-дан 3, ол қысқарып 40/1 қалады. 40/1, яғни 1-ді 40/1-ге бөліп тастаймыз, сонда 40 күн, иә? 40 күн болса, бізде екінші шебер орындайды. Яғни егер бірінші шебер бір өзі ғана жұмыс істесе, 24 күн істейді тапсырманы. Ал екінші шебер өзі жалғыз істесе, 40 күнге орындайды екен тапсырманы. 1342 есеп. Балалар 20 кг емдік шөптер жинады. Оның 1/6-ы шай қурай шөбі. 1/5-ы мың жапырақ шөбі. 1/3-ы жалбыз шөбі, қалғаны қырмызы гүлі. Балалар неше килограмм қырмызы гүлін жинады? Енді біз 20-ны көбейтеміз 6/1-ге, сонда бізде 3/3 килограмм шай қурай жинаған екен. Ал 20-ны 5/1-ге көбейтеміз, сонда 4 килограмм мың жапырақ жинаған екен.
23:1-ге өтеміз, сонда 6,2 килограмм жалпы жинаған екен. Енді біз барлығы 20 килограмм шөп қой. Одан алып тастаймыз, шай құрай 3,1 жинады, алып тастаймыз 4 килограмм мың жапырақты, алып тастаймыз 6,2 жалпысты. Сонда біз 20-дан 4-ті алдым, мен жерде 16, 16-дан 3-тен 10-ды, одан кейін 3-тен 20-ан алып тастаймыз. Сонда балалар жалпы 6 шығады. 6 килограмм қырмызы көлін жинаған екен балалар. Катердің меншікті жылдамдығы 15,2-1 килограмм сағатына. Өзеннің ағыс жылдамдығы 2,4-1 килограмм сағатына. Катер өзенде ағыспен жүзіп 21 килограмм қашықтықты неше сағатта жүзеді. Енді балалар бұл жерде белгіні жазамыз, яғни бізге уақытты табу керек. Оны уақытты табу үшін біз жалпы жылдамдықты тауып алуымыз керек. Бұл жерде катердің жылдамдығы көрсетілген, өзеннің ағыс жылдамдығы көрсетілген. Екеуін қосу арқылы біз жалпы жылдамдықты табамыз. Ол бізде 4,71. Енді ара қашықтық берілген бізде. Енді сол ара қашықтықты біз жылдамдыққа бөлу арқылы уақытты табамыз. Яғни 71-ді бөлеміз 4,71-ге. Сонда бізде балалар 4 сағат шығады. Осымен біздің сабақ аяқталды. Балалар, сіздер біздің арнамыздан 3-ші және 4-ші, 5-ші сынып математикасын таба аласыздар. ТЖБ және БЖБ жауаптарын таба аласыздар. Каналға подписаться батырмасын басып, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар.